Ертеңнен бастап Қазақстанда президенттікке кандидаттар үгіт-насихат жұмыстарын жүргізеді. Президент сайлауына тура бір ай уақыт қалды. Біз осы әділ, ашық сайлауды армандаймыз. Ал ол үшін азаматтық қоғам не істей алады? Мұнда біздегі бақылаушылардың рөлі қандай? Ашық алаңда талқылайық. Ассалаумағалейкум. Алейкум. Қымбат көрермен, хабарымызға қосатын ойларыңыз, қоятын сұрақтарыңыз болса, біздің төменде көрсетілген телефон нөмірлеріне қоңырау шалыңыздар, WhatsApp желімізге хабарлама жіберіңіздер. Біз міндетті түрде ең өзекті деген маңызды дегендерін эфир барысында көрсетеміз. Бүгінгі байқаушылар құқығы мен міндетті деген тақырыпты ортаға салып отырмыз. Осы себепті тақырыбымызды талқылайды-ау деген студия қонақтарымен таныстырып өтсем. Парламент мәжілісінің депутаты Елнұр Бейсенбаев. Саясаттанушы баспагер Бақытжан Бұқарбай. Көп эфирге шыға бермейтін мамандардың бірі. Бақыла қоғамдық қозғалысының белсендісі саясаттанушы Асхат Қасенғали. Қош келдіңіз. Нұргелді Әбдіғани, журналист, қоғам белсендісі. Негізі бақылаушының басты құралы қорғанысы бұл сайлау туралы заңмен орталық сайлау комиссиясының ережелері ғой бұл жерде. Бірақ осы байқаушылар деп айтып жатырмыз, бақылаушылар деп айтып жатырмыз. Сайлау туралы заңда бірде бір сөз жоқ бақылаушы деген. Орталық сайлау комиссиясының ережесінде де сондай. Сонда бақылаушы деген кім, байқаушы деген кім? Айырмашылығы бар ма, Асхат Мырза? Қайырлы күн. Енді алда сайлау келе жатыр. Өздеріңіз жақсы білесіздер. 20 қараша күні кезектен тыс сайлау. Енді осы уақытқа дейін мезгілінде болған сайлауды өзім есімде жоқ екен. Бірақ кез келген сайлаудың бөлінбейтін бір бөлшегі бар, ол бақылаушы, иә. Сайлау комиссиясы, кандидат және бақылаушы деп айтсақ болады. Бұл жерде бақылаушы мен байқаушының екеуін бір ретінде қарастырсақ болады. Бастысы бұл жерде функция атқаратын мәселелерінде, яғни бақылаушы, байқаушы ол сайлау процесін қарастырады, сайлау процесін жүруін қарастырады, ол қаншалықты заңды жүріп жатыр, қаншалықты ол конституциялық нормаларға сай келеді. Міне осы мәселелердің барлығын қарастырады. Биылдан бастап мына алда келе жатқан президент сайлауында да біз өзіміз бақылаушы ретінде бақыла қоғамдық қозғалысының атынан өзіміз бақылаушыларымыз ұсынамыз. Бұл өте маңызды, себебі өздеріңіз білесіздер, керемет сөз бар, сайлауға қатысты. Сайлауда дауыс берушінің санына қарағанда дауыс санаушының пиғылы маңызды деген сөз бар да. Бірақ бұл жерде тағы бір пункт қосып кетуге болатын сияқты, дауыс санаушының пиғылы бақылаушының қырағылығына байланысты. Сондықтан бұл жерде бақылаушының болуы, байқаушының болуы ол өте маңызды. Және біз бұл жерде тәуелсіз бақылаушы деген сөзді де қоса кетуіміз керек, себебі бақылаушылардың саны әртүрлі болуы мүмкін. Ол халықаралық бақылаушылар бар, әртүрлі ұйымдардан келетін, әртүрлі мемлекеттерден келетін. Ол тәуелсіз бақылаушылар бар, елдің ішіндегі түрлі үкіметтік емес ұйымдардан шығатын, қозғалыстардан шығатын және кандидаттардың өздерінің ұсынатын бақылаушылар бар. Яғни партиялардан, қандай бір партиялардан кандидат шығып жатса, олар ұсынатын бақылаушылар бар. Сондықтан бақылаушыларды да осылай бөлуге болады. Бұл жерде ең маңыздысы ол тәуелсіз бақылаушылар мен халықаралық бақылаушылар. Себебі сайлаудың қаншалықты әділ, шынайы, ашық өткенін қоғамға осы бақылаушылардың берген айтқан тұжырымдарына қарап, бағасына қарап білуге болады. Бақылаушылар ұйымы дейміз ғой, иә? Қозғалысы. Қоғамдық қозғалысы. Қоғамдық қозғалысы. Тәуелді ма? Жоқ, тәуелсіз. Жалпы бұл қозғалысты құрудың маңызы неде деген мағына тұрады. Бұл жерде қоғамдық қозғалыс болғандықтан айту керек, бұл бір ұйымнан тұрмайды. Бұл жерде көптеген ұйымдар бар. Себебі біз қазіргі уақытта 26 қаланы қамтуды мақсат етіп отырмыз және 26 қаламен жұмыс істеп жатырмыз. Ол барлық облыс орталықтары, 3 мегаполис бар, Алматы, Астана және Шымкент қаласы және ірі қалалар бар. Облыс орталықтарына жатпайтын, бірақ халқы көп, Жаңаөзен деген сияқты, Рудный бұл жерде, Сәтбаев, Қонаев деген сияқты. Сондықтан ірі қалаларды біз қамтимыз. Неге қалаларды қамтып отырмыз, неге 26 қаланы қамтып отырмыз? Өте маңызды, себебі кез келген процесс ол қалада жүреді, өздеріңіз білесіздер. Экономикалық өсім болсын, саяси процестер болсын. Қанша бақылаушы бар сіздерде? Қазіргі уақытта енді жоспар бойынша біз 6000 бақылаушыны оқытамыз. 3000-ға жуық сайлау учаскесін. Қалай мұнша қол жинап үлгердіңіздер және қалай оқытасыздар? Бұл жерде қол жинау деген сұрағыңызға байланысты айтқым келеді. Бұл енді кандидаттар қол жинайды. Дұрыс па? Кандидаттар сайлауға түскенде 120 мың адам қолын жинау керек, тіркелу. Қол жинайды деген кезде сіз түсініп отырсыз, адам айтып отырмын. Біз бұл жерде қоғамның қызығушылығы өте жоғары. Қоғамның қызығушылығы неге 2019 жылы өздеріңізге президент сайлауы өтті. Президент сайлауынан кейін ол кезде енді халықтың бір өкініші болған шығар, мүмкін ішінде бір қыжылы болған шығар, бірақ бір артықшылығын айту керек, 2019 жылы президент сайлауы ол кезде тәуелсіз бақылаушылардың институты қалыптасты.
Бұл болған дейін болмады деген сөз емес. Бірақ 2019 жыл ол жарқын үні көріне бастады. Бір тәуелсіз бақылаушылардың ақ туы көтерілді деп айтсақ болады, иә. Сол кезде түрлі тәуелсіз бақылаушылардың ұйымдары құрылды. Қазіргі уақытта дейін олар парламент сайлауында да қатысты, кейіннен референдумға да қатысты, конституцияға қатысты байланысты, қазіргі міне президент сайлауына да қатысып жатыр. Яғни тәуелсіз бақылаушылардың ұйымдары болған дейін 2019 жылдан бастап жақсылап жанданды, қоғам біледі. Сондықтан қоғам бақылаушы болудың маңыздылығын түсінеді. Қоғам оның қаншалықты сайлау процесінде бақылаушы болу азаматтық қоғамды да дамытуға өзінің үлесі бар екенін біледі. Сондықтан қазіргі уақытта енді 6000 адам жинау 26 қаладан. Ол қиын емес. Және бұл жерде ең маңыздысы азаматтардың өзінің ниетімен, жан қалауымен, жүрегімен келуі, сезіне білуі де, процесті түсінуі. Сондықтан жаңағы әлі бір айға жуық уақыт бар, білесіздер. Сайлауға біз жаңағы жоспар бойынша 6000 адамды оқытқымыз келеді. Ең басты басымдық бұл жерде жастарға беріп отырмыз. Неге жастарға беріп отырмыз? Себебі кез келген мемлекеттің басым бөлігін жалпы қозғаушы күші ол жастар ғой. Шынын алып қараған кезде энергия бар, оларда бір идеяға деген, күресуге деген көзқарас бар, жалындаған ішінде энергиясы бар. Сондықтан біз жастарды тартып отырмыз осындай бақылаушылықтарға, және осы процеске қатыстырып көріміз келеді. Әрине 6000 адам барлығы тіс қаққан бақылаушы болып кетеді деп айту өте қиын. Себебі бақылаушы болу үшін адам оның жанын тәнін сезіну керек, осы процеске кіру керек, білу керек процесті. Біткеннен кейін ғана бар ол, иә, бұл менің жаңа қоғамға өзім қосатын бір үлесім екен деп біреу айтуы мүмкін. Енді біреу айтуы мүмкін, байқап көрдім, бақылаушылықты бұл мен кемес деп. Сондықтан да процеске ең басы қатысып көргеннен кейін ғана барып жастар осындай шешім қабылдай бастайды. Неге жастар маңызды, неге бақылаушылар көбірек қамтып қалу маңызды? Тек қана жаңа бұл жерде айтқым келетіні біздің ұйымнан емес, жалпы бақылаушылардың, тәуелсіз бақылаушылардың ұйымдарында жастардың көп болуы неге маңызды? Бақылаушылардың көп болуы неге маңызды? Себебі өздеріңіз білесіздер, президент сайлауы маңызды екен. Иә. Жоқ, президент сайлауы 7 жылдан кейін болады, енді осыдан кейін парламент сайлауы бар, 5-6 жылдан кейін болады деген сияқты. Арасында бір кішігірім үзілістік промежуток бар да. Сондықтан осы аралықтарда жаңа бақылаушылық институт үзіліп қалмау үшін барынша көп қазіргі сәтте бақылаушыларды, тәуелсіз бақылаушыларды тартып қалу өте маңызды деп ойлаймын. Бізде мен сұрағыңызға жауап беріп кетейін, Ерғанат мырза. Бақылаушы мен байқаушының, байқаушы ол заңдағы, енді наблюдатель деген сөздің қазақша аудармасы ғой, байқаушы деген. Байқап қана жүреді. Иә, бірақ енді қазақ тілде наблюдательді қараушы деп те аударуға болады. Бірақ енді менің ойымша, енді кәдімгі мына ауыз екі тілде бұрыннан бері қалыптасып қала жатқан түсінік ол бақылаушы. Барлығы пайдаланатыны сол. Ал енді ана өзіңіз айтқан орталық сайлау комиссиясының алдында ғана 2020 жылғы енгізілген өзгерістер бойынша жарғыда наблюдатель деген сөзді байқаушы деп аударған. Сол жерде ғана айырмашылыққа былай процесте де жұмыста да жасайтын осы бір азаматтар. Заңның сол орысшадан аударатын олқылық осы да. Иә, ол келісу керек. Иә, Ерғанат мырза, рас, бізде қазақ тілінде жазылатын заңдардың саны көп емес. Бірақ айтарлықтай осы біз өз 7-ші шақырылымға жауап беретін болсақ, қазіргі таңда мен өзім жүргізетін заңдарым, басқа да заңдарды біз бірінші қазақ тілінде жазып келе жатырмыз. Оған тағы да бір дәлел, бұрын соңды болмаған 20 жылдық тарихы бар партиямыз ғой, Аманат партиясы биылғы өзінің тұғырнамасын қазақша жазып шықты. Қазақ тілінде жазылды. Қазақтың кәдімгі байырғы әдемі сөздері мен тілдерін, жатық тілдерін қолданып жазылды. Онымен қатар енді қазіргі мына қоғамдағы болып жатқан бүгінгі сала, мен бүгінде осы қазақ тілге байланысты бір азаматтардың бір текетіресін байқап жатырмыз ғой. Осы жерде де қазақ тілді қоғамның мәдениетінің жоғары және қазақ тілділердің жанашырларының көбейіп келе жатқанын байқаймыз. Болашақта байқаушылар да осылай күшею керек. Өйткені бұл күнге дейін, Ерғанат мырза, байқаушыларды жүйелі түрде дайындап келген бұл тек қана саяси партиялар. Мен өзім саяси партияның мүшесі ретінде айта аламын. Біздің партия әр осындай бақылау процесіне 10000-нан астам жаңағындай участок бар ма, солардың барлығын біз 100% қамтимыз. Тек қана байқаушылармен емес, сонымен қатар сенімді өкілдермен де. Иә, енді өзге де осындай үкіметтік емес ұйымдардың, жалпы осындай қозғалыстардың пайда болғаны осындай институттардың қалыптасуына алып келеді. Біз түсінуіміз қажет, Ерғанат мырза. Осындай жастар артымызда өсіп келе жатқан кезде қуану керек. Өйткені өзіміздің сайлауды өзіміздің азаматтар бақыламайтын болса, оны сырттан бақылайтын азаматтар табылады. Айтарым осы. Бос орынды толтырғысы келетіндер көп. Бақытжан мырза, 2019 жылғы жаңағы сайлауды айттық деген
дегенмен де 2020 жылғы парламент сайлауы кезінде халықты қынжылтқан тағы бір мәселе бар. Бұл жерде бақылаушы болатындар міндетті түрде ұйымның мүшесі болу керек. Ұйым ғана бақылай алады деген мәселе алға тартылды, ереже енгізілді. Қазір 18 жасқа толған азамат бақылаушы бола алады, иә? Кез келген азамат бақылаушы бола алады, бірақ өзі жеке бақылаушы болмайды. Біз бұл жерде құқығын шектеп отырған жоқпыз ба олардың? Мысалға, мен жалғыз өзім барғым келеді, бақылаушы болып отырғым келеді, көргім келеді деген сияқты. Ондай құқық жоқ, мен өйткені бір ұйымның мүшесі болуым керек. Мен сізбен толықтай келісем, өйткені бақылаушы мәселесі ол бүкіл азаматтық қоғамның мәселесі деп айтуға болады. Өйткені сайлаудың ашық және әділ өткеніне бүкіл қоғам мүдделі. Сондықтан біз бір тарапты алсақ, немесе жаңағы бір ботлнек, бір сондай бір шектеу қоятын болсақ, ол бәрібір де процестің дұрыс жүруіне өзінің оң септігін тигізе алмайды. Мынау 19 жылы болған сайлауды жаңа атап өттіңіз, мен онымен толықтай келсем, бір серпіліс болды. Мына бақылаушылар кәдімгідей бір институт ретінде қалыптасуға бір қадам жасады деп айтуға болады. Одан кейін жаңа парламент сайлау болды, не биыл өтейін деп тұрған сайлау бар. Енді біз бірдеңені түсінуіміз керек. Бізде сайлауға дейін уақыт шектеулі. Бұл жерде кішкене мынау бизнестегі процедуралармен де қарауға болады. Өйткені шектеулі уақыт көлемінде бүкіл мәселені шешу қиындау. Мынау қоғам белсенділері, азаматтық қоғам ол тек мынау сайлау кезінде ғана бір тіріліп, бір серпіліп, кейін ұйықтап жату деген сөз емес. Демек, мына екі ай бар ма, екі айдың ішінде мүмкіндігінше көбірек бақылаушыларды дайындау керек. Міне жастар деп жатыр, негізінен жастар қызығушылық білдіреді. Өзім 19 жыл тәжірибемнен байқадым. Мысалға, әлеуметтік желіде өзім де белсендімін, жазған кезде менің енді аудиториям 18 бен 35 аралығындағы. Енді жастар категориясы ғой. Менің үлгіме сүйене отырып бірталайы сұрады, міне сіздің көрсетіп жатқан мысалыңыз бізге де қызық, бізде бақылаушы болайық, неден бастайық дегендей. Әрине жаңағы процедураларын түсіндіруге болады, әрине жаңағы заңды айтып беруге болады, бірақ одан бөлек лайфхактар да бар мәселен. Мысалы бақылаушы деген ол мәдениет қалыптастырушы адам. Оның лайфхактары қандай? Мысалға бір күн бұрын азырақ су ішу керек дегендей, тәуелсіз бақылаушы болатын болсаң. Өйткені енді түсініп отырсыз ғой, бұл бір ораза ұстағандай ғой, бір күн. Азанда 5-те бастайсың, түнгі 1-ге дейін еш жерге шықпай мысалға. Неше мәдениет қалыптастырушы деп отырмын, өйткені сайлау комиссиясының мүшелерінің өзі көп нәрсені біле бермейді. Мәселен, дауыс ұрлау ол қылмыстық кодекс бойынша да қарапайым ережелерді. Иә, мен өзім барған кезде мысалы 19 жылы ана заңнан үзіндіні қағазға басып шығарып қойдым. Сайлау комиссия мүшелерінің алдында кодекстен үзіндіні. Өйткені оның жазасы бар, анау кодекс бойынша да жазасы бар, және Қайрат Жолдыбайұлы ағамыз айтқандай, жаңағы діни тұрғыдан да дауыс ұрлау күнә деді ғой. Ондай тұстары да бар да. Енді мен жаңағы діни несіне тартып отқан жоқпын, бірақ бұл азаматтық қоғам. Бұл жерде айта кетуіміз керек көрермендерімізге. Егер сіз сайлауға бармасаңыз, ертең дауысыңыз ұрлануы мүмкін мысалы. Әбден мүмкін, иә. Сондықтан сайлауға бармай, мен осы мемлекет үшін керек емеспін, менің дауысым не шешеді деген немқұрайлықты қоюымыз керек секілді. Бізге көп хабарласқан көрермендеріміз бар екен. Черчильдің жақсы бір сөзі бар ғой. Әлсіз халыққа пайдасы жоқ билікке әрбір сайлауда жақсы адамдар көмектеседі дейді. Ол жақсы адамдар сайлауға бармайтын адамдар дейді. Сол себептен барлық азаматтар сайлауға баруы қажет деп мен есептеймін. Хабарласқан көрерменімізді байланысқа қоссақ, осы бақылаушыларға сұрақ қоямын дейді. Сәлеметсіз бе? Алло. Тыңдап тұрмыз сізді. Сәлеметсіздер ме? Мен сұрақ қояйын деп едім. Тәуелсіз байқаушыларға төлем арқы төлене ма, төленбей ма? Жақсы, рахмет. Қазір 21-ші ғасыр, нарық заман, аса белсенді болып тегін жүгіре беретін азаматтар аз ғой. Тәуелсіз бақылаушыларға Нұргелді мырза, ақша төлене ме? Екі ай жұмыс істейсіздер мысалы. Оның үстіне бір күн ораза деп жаңа Бақытжан мырза жақсы айтты. Таңнан атысынан түннің батысына дейін. Бұл сұраққа негізі Асхат мырза жауап берген дұрыс секілді, өйткені бұл кісінің құрған жаңағы бақыла ұйымы бар ғой, қоғамдық қозғалысы. Тәуелсіз бақылаушыларды оқытады және ертеңгі сайлауға сол бақылаушыларды кіргізеді, нақтырақ жауап бере алатын еді. Жалпы мен өз жалпылама жауап беретұғын болсам, ол ұйымның немесе қозғалыстың жағдайына байланысты деп айтар едім. Өйткені егер қозғалыс бір қаржыландырылатын немесе бір материалдық базасы қалыптасқан бір жұмысы жүйеленген қоғамдық қозғалыс немесе ұйым болатұғын болса, олар өздерінің қалталарына қарай төлеуі әбден мүмкін. Ал егер ерікті немесе бастамашылық негізде құрылған тәуелсіз бақылаушылардың ұйымы болатұғын болса, олар өздері жаңағы тесік қалта
азаматтар олар төлей алмайды, яғни тек бір волонтерлік еріктілік. Ертең 6000 адам шықтық, біз сайлауға қатысып көктен көрсеткен жоқ деп тағы әңгіме шығару мүмкін ғой, әбден мүмкін. Асхат мырза, кімдетінге деп түсіндіретінші? Қандай негізде болады? Мысалы, бұл ұйымдардың жұмыстарын білмеймін, енді біз өзіміз үшін жауап беретін болсақ, біз саяси партия, біріншіден біз 10000 адам деген бізде ол тікелей өзіміздің саяси партиямыздың мүшелері. Оны бізге жинау түкте қиындық емес. Бізде енді 700 мыңға жуық мүшеміз бар ғой. Сол себептен біз белсенді мүшелеріміз, ол ешқандай қаржысыз-ақ өздеріне осындай ерікті негізде партияның мүддесі үшін шынайы түрде дауыстың ұрланбай әділ сайлануы үшін, процестер әділ өтуі үшін біздің саяси партияның бақылаушылары, байқаушыларының барлығы мүшелерінен құралған, оның ішінде мәслихат депутаттары да бар. Партия тәуелсіз бақылаушы емес қой, сұрақ тәуелсіз бақылаушылар ақша ала ма? Неге тәуелсіз бақылаушы емес, Ерғанат мырза? Кім айтты сізге? Партияның мүддесін қорғайды ғой. Жоқ, бақылаушы деген түсінік кім айтты сізге? Ол тәуелсіз, тәуелді деген түсініктер. Бақылаушының функциясы ол бақылау. Сайлау процесі ол заңда жазылған. Партияның мүддесінің байқаушылары да заңды бұзуға ешқандай құқығы жоқ. Заң бәрімізге ортақ. Сол себептен ол мына Асхат бауырымыздың ұйымы бола ма, жоқ, Бақытжанның ұйымы бола ма? Олар тәуелсіз болмаса да партияның мүшесі болып табылатын, олардың барлығы заң аясында дұрыс бақылайды, Ерғанат мырза. Сіз партияның бақылаушылары заңсыздық жасаған көрдіңіз бе көзіңізбен? Кім көрді? Осыған қатысты бір жауап берсе бола ма? Парламент сайлауында партияның бақылаушылары тәуелсіз бақылаушы болып саналады ма? Бірінші, қаржы төлене ме деген сұраққа жауап берсе, сосын екіншісі, біріншісі біздің қозғалысқа ғана қатысты айтайын. Басқа қозғалыстарды білмеймін, ұйымдарды, оларда қалай болып жатқанын. Біздің қозғалыста қаржы жоқ. Бірден айту керек, өзіміз конференцияны өзін тегін негізде өткіздік, яғни онлайн. Жоқ, тегін зал алдық жоқтысынан. Сондықтан бұл жерде бізде қаржы жоқ. Егер біздің қатарымызға бір күндік жұмыс істеп, яғни бақылаушы болып, қаржы, материалдық қандай да бір игіліктер тапқым келетін деген азаматтар сондай көзқараспен келетін болса, бірден айтамын, ондай бізде мүмкіндік жоқ. Бұл бір. Сондықтан бұл жерде біздің беретін бір ғана дүниеміз бар, ол тәжірибе. Сіз үшін сол келетін азамат үшін, иә, саяси тәжірибе және эмоция. Сайлау процесіне қатысу, елдің бір азаматтық жаңа қоғамның қалыптасуына бір үлес қосу. Екінші мәселе енді партиялардың жаңа бақылаушысына қатысты айтқым келеді. Елнұр мырза мысалы айтып кетті, 10 мыңға жуық барлық енді сайлау учаскелерін жауып аласыздар. Шындық керек, иә. Барлық сайлау учаскелерін жауып аласыздар. Бұл партияның бақылаушылары да тәуелсіз бақылаушы деген Елнұр мырза айтып отыр. Бірақ мен бұл көзқараспен келіспеймін. Неге? Заң бойынша солай болғанымен шынайы процеске келген кезде біз осында бірнеше мәрте қатыстық. Кез келген бақылаушының міндеті ол сайлау процесін бақылау. Бірақ көбінесе партия атынан қатысатын бақылаушылардың басым көпшілігі олар процесте емес, қасындағы бақылаушыны бақылап отырады. Басқа бір қозғалыстан келген, ұйымнан келген, өзін тәуелсіз бақылаушымын деп санайтын азаматтар сол басқа бақылаушы. Бір-бірін аңдып отырады. Иә. Сондықтан бұл жерде қандай тәуелсіз бақылаушылыққа қатысты сөз болуы мүмкін? Мен былай толықтырып кетейін. 2019 жылы өзім де бақылаушы болдым. Қымбат Бақытжан мырза, бізде үзілістің уақыты келген екен, өзіңіз білесіз, телеарнада арнауға үзіліс деген алтынмен пара-пар дүние. Біз 2 минуттан кейін ораламыз, арнадан ауыспайық. Қазақстанның басты саяси ток-шоуын әрі қарай жалғастырамыз. Біз тікелей эфирдеміз. Байланыс нөмірлерімізге қоңырау шалуды, хабарлама жіберуді ұмытпаңыздар, қымбатты көрермен. Сайлау бұл саяси дода. Сайлауға қатысатын партия болсын, бұл президентке кандидат болсын, оның ең басты мүддесі электораттың дауысы үшін күресу. Атайып тұр ғой дода деп. Күрес барысында түрлі технология, түрлі тәсіл қолданылуы мүмкін. Саяси технология болуы мүмкін, иә. Енді бұл саясат қой. Кейбір жағдайда заңды белінен басып жіберуі де мүмкін. Біз деген осы саяси процестерде, сайлау процесінде көп жағдайда қандай келеңсіз жағдайлар болады. Нұргелді мырза, қандай заң бұзушылықтар жиі орын алады? Бақылаушылық мәселесінде ол осыған дейін жаңағы спикерлеріміз алдында айтып кетті ғой. Жалпы Қазақстан қоғамында бақылаушылық, оның ішінде тәуелсіз бақылаушылық, оның ішінде партиялық бақылаушылық, жалпы электоралды процесті бақылаушылық институты бізде 2000 жылдардан бастап анау досағалар негізін қалап, тәуелсіз бақылаушыларды оқытып, даярлап, қалыпты түрде жұмыс жасап келе жатты да. Бірақ өте қарқынды бір өз деңгейінде жұмыс жасап келе жатты деп айта алмаймыз. Дәл осы 2019 жылғы сайлаудан кейін қазақ қоғамы әжептәуір оянды. Дәл осы 2019 жылғы сайлау процесі кезінде тәуелсіз бақылаушылар бір бұрынғыдан гөрі екпін алып, бір қарқынды дамыды. Қандай заң бұзушылықтар болды деген сұрақ қойылып еді негізі. Біз осыған дейінгі процестердің барлығында не көріп келеміз? Көбіне көп сайлау учаскелері жергілікті мектептерде орналасады.
Яғни ол жерде сайлау комиссиясының мүшелігінде сол мектептің директорлары, әкімдіктің өкілдері сондай азаматтар орналасады да, бұйрық қатты жантатты мен дауыс бұрмалаушылық процесін қайткен күнде де жүзеге асыру керек, соңғы жаңағы результатты есептеп шығарып беру керек дейді. Сөйтетті тәуелсіз бақылаушылар отырған жерден оларды барынша шығарып тастаудың, немесе дауыс санау процесі басталғанға дейін, немесе басталғаннан кейін жаңағы дауыс санау процесінен барынша алшақтатуға тырысады. Әр түрлі жолдармен. Бірде шайға шақырады, кешкі шайға шақырады. Немесе сол жерде бір провокациялық жаңағындай бір оқиғаларды ұйымдастырып жіберіп, сайлау ережесіне қарсы деп шығарып жібереді деген секілді. Осындай құйтырқылықтар көптеп кездесті осыған дейінгі процестерде, әсіресе 19 жылғы кейінгі мына 20 жылғы парламент сайлау деген секілді сондай оқиғалар болды ғой. Бақытжан мырза, сіз де бақылаушы болдыңыз ғой, қателеспесем. Практик ретінде. Енді бағана замандасымыз қойған сұраққа қарағанда, азаматтық қоғамымыз әлі қатты дами қоймағанын көреміз. Өйткені азаматтық борышын білетін адам негізі ондай сұрақ қоймайды. Азаматтық борыш деген нәрсе бар да, ол міндетті түрде сен бақылаушы болсаң, сен маған ақша төлесің, мен пұл табамын деп бармайсың. Өзіме қатысты айтатын болсам, мен ол жерге әділ сол учаске шеңберінде әділ сайлау өткенін, таза ашық сайлау өткенін қамтамасыз ету үшін бардым. Дұрыс келсем. Енді мынандай нәрселер бар. Халық көмектеседі. Мәселен, мен посттар жазып отырдым ғой. Маған видеорегистратор керек болды, 140 градус қамтитын. Біреу айтты, сатып алмай ақ қой, мен бере тұрам деді, машинамнан шешіп. Бірнеше адам, енді мен шыға алмаймын. Өткені жаңа айтып өткендей, жүріңіз таңғы ас ішейік, жүріңіз түскі асты айын, көршіне де жайып қойдық деп айтады. Онда сенің отырғаның қандай пайдасы бар? Егер сен жаңа таңғы асқа шықсаң, ол жерде мысалы дауыс ұрлау процесі жүріп кетуі мүмкін. Сондықтан сен шыға алмайсың, түскі асқа шыға алмайсың, саған оқырмандарың әкеліп береді. Үш адам тамақ беріп жіберді. Біреу жаңағыдай фаст фуд жіберді, біреу ыстық тамақ жіберді дегендей. Сондықтан қоғам бұл жағынан қолдайды. Бұл қоғамдық азаматтық борыш мәселесі. Және әділеттілік, тазалық мәселелері ол жаңағыдай енді коммерциялық негізге байланбауы керек деп ойлаймын өзім. Ал жаңағы заңбұзушылықтар көбінде қайсы тіркеледі деп? Мен болған учаскеде заңбұзушылық болған жоқ. Өйткені мен айтып отырмын, мен шыққан жоқпын. Учаскеде міне 5-тен 1-ге дейін шыққан жоқпын. Мына жерде мынандай мәселе бар да, Ерғанат мырза. Бұл енді біз әрине адам баласы болғаннан кейін, бұл сайлау процесі. Сайлау процесі болғаннан кейін барлық азаматтар заңды жіті қара, барлығын білет деп айтуға келмес. Оның ішінде сайлау учаскесінің төрайымдары да, төрағалары да, оның мүшелері де, жоқ, байқаушылардың да тарапынан кейде қате кететін тұстары бар. Сайлау процесінің ең негізгі мәні дауыс беруші адамға ешқандай ықпал көрсетпей, оның дауыс беруіне максималды түрде лайықты жағдай жасау. Мүмкіндік беру. Иә, мүмкіндік беру. Болды. Ал бақылаушылардың тарапынан дауыс ұрланбау, олардың барлық конституциялық құқықтарын сақтау, яғни арасындағы арақашықтықты сақтау, одан кейін сайлау енді сағат 8-де учаскелердің барлығы жабылады. Кейбір жабық учаскелер бар, ерте жабылатын. Өйткені олар мысалы жаңағыдай әскери ортада болуы мүмкін, немесе бір емханаларда орын алуы мүмкін. Адамның саны шектеулі, барлығы қатысқаннан кейін ондай учаскелер жабық болатындар да болады. Жабыла береді. Өйткені адамның бәрі дауыс беріп қояды, болды. Сонымен дауыс процесі, дауыс беру, дауыс, иә. Ал ашық нелерде жаңағыдай кейін соңында жаңағыдай бюллетендерді санайтын уақытта өзінің бір белгіленген қашықтығы бар. Соны сақтау қажет. Сосын бақылаушылардың барлығына тең мүмкіндік беру қажет. Ол мейлі саяси партияныкі болсын, мейлі ұйымдыкі болсын. Бұл жерде байқаушылардың ең басты принципі болу керек та, Ерғанат мырза. Барлығымыз бірге жабылып, жаңа Асхат мырза айтып отыр ғой, саяси партиялар тек процесте емес, сонымен қатар біздің бақылаушыны да байқайды дейді да, мысалы. Енді ол байқаушы болғаннан кейін ол барлық процесті байқайды, қарайды, бәріне де мән береді. Біздің барлығымыздың басты міндетіміз сайлау процесін әділ ұйымдастыру. Мемлекет басшысы айтты ғой, мен осы сайлауда әділ өткізуге басты гарант боламын. Осы сайлауда әділ өткізуіміз қажет деді. Міне дәл осы кезде мемлекет басшысының айтқан сөзін місе тұтып, сендер сияқты, біз сияқты саяси партияның байқаушылары мемлекет басшысына көмектесуіміз қажет. Қалай біз оны әділ өткіземіз? Әділ өткізу үшін барлығымыз барып байқау процесіне қатысуымыз қажет. Елнұр мырза, президент сайлау туралы әңгіме болып жатыр. Біз президент сайлауында қалай мемлекет басшысына көмектесеміз? Басқа сұрақ. Жоқ. Мәселе былай, жоқ, Ерғанат мырза. Біріншіден бізде мемлекет басшысы, президент, ол бізде конституциямен реттелген. Қазіргі таңда мемлекет басшысы, ол мемлекет басшысы болып қала береді. Бірақ ол кандидат болып сайлауға түсу құқығы бар.
Мемлекет басшысының басты позициясы қоғамда қауіпсіздік қалыптастыру. Сайлау кезінде кандидат болады ғой мемлекет басшысы. Жоқ, кандидат болады, бірақ ол мемлекеттік басшының функцияларын сол уақытқа дейін атқарады. Ол оған дейін қазір мемлекет басшысы бола тұрып өткенде кездесулерінде айтты ғой, мен қамтамасыз етуге атсалсам деп. Яғни осы сайлауды әділ өткізетін барлық институттарға дұрыс тапсырма береді. Енді сол тапсырманы іске асыру үшін азаматтар керек. Жаңа Бақытжан бауырымыз айтып отыр ғой, енді шынайы түрде азаматтық позициясы бар адам ол ақша үшін емес. Ол сайлау процесінің әділ өтуі үшін өзінің президенттік сайлауда, парламенттік сайлаудағы бір мүмкіндігін мейлінше әділ қоғам құру үшін атсалысады. Басқа саяси институттардың жауапкершілігі дейсіз ғой. Бізде кейде мынандай ұйымдар, мысалы саяси партиялардың байқаушыларын бір өздерінің конкуренті ретінде көреді де, негізі олай емес. Негізі бірлесіп отырып әділеттілікті қамтамасыз ету керек. Осы асхаттарға айтатын болса. Қазақстан Республикасының сайлау туралы конституциялық заңының 20-ші бабы 1-ші тармағында нақты көрсетілген бақылаушылардың құқықтары мен міндеттері, соны экранға кестеге шығарсаңыздар, қысқаша ғана оқып берейін. Сайлау комиссиясының отырысына қатысуға құқылы, дауыс беруге, соның ішінде үй-жайдан тыс жерде дауыс беруге қатысқан сайлаушылардың саны туралы ақпарат алуға, дауыс беруді өткізу және дауыстарды санау кезінде тиісті сайлау учаскесінің дауыс беруге арналған үй жайында болуға, тасымалданатын сайлау жәшігін бақылап жүруге керек десеңіз, иә. Соның ішінде олар тасымалдау кезінде көлік құралында болуға, сайлау учаскесінде дауыс беруге арналған пункте дауыс беру барысын, барлық аталған рәсімдерді байқауға, учаскелік сайлау комиссиясы мүшелерінің пайдаланылмаған сайлау бюллетендерін санау және жою кезінде қатысуға, дауыс беру барысында және оның қорытындыларын шығаруға кедергі жасамай, фото жазба, дыбыс жазба және бейне жазба жасауға сайлау комиссиясының мүшелері конституциялық заң талаптарын бұзбауын бақылауға құқылы. Былай қарасаңыз, мына кесте қарасаңыз, бізде шынымен кеңінен бір мүмкіндік берілген сияқты. Ал шын мәнінде қалай? Басқа да басымдықтар берілуі керек пе іс жүзінде? Шын мәніне келген кезде енді жаңағы қандай ғой байқаушыларға кедергілер бар, заң бұзушылықтар бар деген сұрақ болды ғой. Мысалы шын мәнінде келген кезде 2000 жаңа парламент сайлау кезінде 2020 жылғы мысалы мынадай жағдайлар болды. Байқаушылар тіркеліп қойған, бақылаушылар ОСК-дан өзінің несін өткізген, яғни талапқа сай ол ұйым болады, байқаушы болады деген барлық талапқа сай, бірақ сайлау учаскесіне барады, мысалы үш сайлаушы, үш бақылаушыға ғана орын бар. Мысалы үш бақылаушы болады, бірақ ол жерге бес ұйымның адамы барып тұруы мүмкін де. Мысалы сонымен екі бақылаушы, мысалы байқаушы кіре алмаған. Ондай жағдайлар бар. Бұл да мысалы олардың құқығын жоқ. Асхат Мырза, енді ол жағдай пандемия уақытында орын алды. Оны білесіз ғой, пандемия уақытында барлығы квадратурамен өлшенді ғой. Жоқ, пандемия. Ал қазір есеп жоқ. Қазір барып тіркелесіз. Тағы бір мәселе бар. Бұл жерде заң бұзушылықтарға қатысты айтатын мәселе. Екеуіңіз қайта қайта шегісіп қала беріңіздер ғой. Жоқ, енді барды бар, жоқты жоқ деп айту керек қой. Мен де саяси партияның өкілімін ғой. Мен тек парламент мәжілісі депутаты емеспін. Осы сайлауды ұйымдастыруға да атсалысуға да. Енді Дизраэли деген премьер-министр болған Ұлыбританияның. Соның бір жақсы сөзі бар. Саяси партия дегеніміз ол нағыз халықтан құралған, ұйымдасқан қоғамдық ұйым деген. Сол себептен бізде кейде мына түсінік пайда болады да, бір үкіметтік емес ұйымдардың жасағанының барлығы хақ адал да, ал саяси партиялардың барлығының мәселесі құйтырқы. Олай емес. Саяси партия негізгі, ең негізгі әділдікті қозғаушы күш бұл саяси партия. Мен сол үшін мысал келтіріп отырмын. 2020 жылы ол пандемия болды, Асхат Мырза. Өзіңіз білесіз, ол пандемия болды. Ол кезде ол санитарлық врачтардың қойған шектеулері ғой, енді аудиторияда әрбір. Қазір шектеу жоқ. Жақсы, шектеу жоқ. Ал ол бір шектеу, сол бір заң бұзушылыққа қатысты да. Одан бөлек көптеген заң бұзушылықтар бар. Мысалы айтатын болсам, хаттама алатын кезде таңғы сағат 6-та басталады, кешкі сағат 8-де аяқталады. Сағат 8-ден қызықтың көкесі негізі хаттама болады, алатын хаттаманы алып шығатын кезде болады. Мысалы осы кезде бақылаушыларды, әсіресе тәуелсіз бақылаушыларды бір амалын тауып сайлау учаскесіне шығарып жіберуге көптеген жағдайлар болды да. Ана жерде білмеймін енді, жаңа айтып жатқандай партияның бақылаушысының арасында бір кикілжіңдер туып қалуы мүмкін, екеуін бірлесіп заң аясында деген сияқты бір себептер тауып шығарып жіберуге тырысады, немесе қолдарына хаттаманы бермей ұзақ уақыт жаңағы ұстауға тырысады. Енді бұның барлығы менің ойымша енді тәуелсіз байқаушылардың құқығын шектеу біріншіден, екіншіден сайлаудың әділ өтуіне бір кедергілер жасады деп өз басым ойлаймын да. Және тағы бір мәселе айтып отыр Елнұр Мұса, мысалы партияға қатысты, ол енді біз әділ өткізуге жаңағы барымызды саламыз деген сияқты. Бірақ бұл жерде бір мәселе бар да, ол осы дәл билікте отырған партиялардың өздері енгізіп жіберген ол жаңағы заңдағы өзгеріске байланысты. Байқаушы болу үшін ұйымдардың жарғысында жаңағы өздеріңіз білесіздер, байқаушы болуға тиіс деген осындай бір пункт бар, иә. Менің ойымша бұл Еуропаның көптеген мемлекеттерінде, дамыған батыс елдерінде бұндай норма жоқ, шындығын алып қараған кезде. Бұл жерде бұл азаматтар түсіндіруі мүмкін. Байқаушы қалай байқаушы болу үшін? Байқаушы болу үшін жаңағы өзінің құжатын ұсынатын ұйымдар, бақылаушылықты атқаратын ұйымдардың жарғысында болу керек.
сайлау процесін жаңағы қадағалай алады. Менде бұған жауап бар. Қарай алады деген сияқты. Сөзімді аяқтауға рұқсат етіңіз. Сондықтан менің ойымша бұл жерде құқықтарын шектеу кез келген ұйымның тарапынан бақылаушылық атқаруға деген қызығушылық болатын болса, ал бұл жерде енді өзінің жарғысында байқаушы боламыз, сайлау процесін қарап қадағалаймыз деген ұйымдар өте аз. Және ондай жарғыларды өзгерту лазейкаларын табу да бір қиын болады да. Сондықтан бұл жерде осындай бір құйтырқылықтар тәуелсіз бақылаушылар бұл жерде ол жарғыға өзгеріс енгізу ол ұйымның өзінің қолында. Жарғысына өзгеріс енгізеді, өздерінің жаңағы 10 адамнан құралған ұйым болатын болса, солардың жиналысының хаттамасын алады да, юстицияға барып тапсырады да, 15 күнде жарғысында байқаушы деген пункт болады. Бұл бір. Екіншісі, менің түсінігімде кез келген нәрсемен кәсіби азаматтар айналысуы қажет. Енді любители шоколада деген қоғамдық ұйым болатын болса, сайлауына, сайлау процесін қадағалау қаншалықты қажет? Кем дегенде 5 жыл жүрген азамат түсуі керек. Бақылаушы болу үшін де тағы да сол кәсіби адам болу. Сонда біз қалай абына тұрмыз бен азамат қалыптастырамыз? Мысалы, жоқ, дәрігерлерді айтамыз да, адамды емдеу үшін 9 жыл. Дәрігер мен сайлау процесін салыстыруға болмайды мүлдем. Ерғанат мырза, барлығы салыстырмалы түрде болады. Жоқ, бұл жерде сіз ана... Ал 5 жылдық бойынша біз біріншіден біздің мемлекетіміз президенттік басқару формасы. Сәлде болса да мемлекеттік қызметте тәжірибесі болмаған, немесе ең болмаса енді ол мақұл мемлекеттік қызметке барғысы келмейтін шығар. Бірақ неге мәслихаттан сайланып ол депутат болмайды? Неге мәжіліске барып депутат болмайды? Тәжірибеден өту керек қой. Енді ол мәслихатта жеңіске жете алмаған адамның ертең президент болатынына қандай шүбә келтіресіз? Мен көршілестеріміздегі жағдайды бәріңіз білесіздер ғой енді. Атын атап түсін түсінбей-ақ қояйық мемлекеттерін. Сол себептен барлық жерде кәсіби адамдардың, тәжірибелі адамдардың бұл жерде ешқандай керегарлық жоқ. Хаттаманы толтырасың 15 күнде, міне әлі үлгереді. Қазір бүгін хаттамасын реттеп барып тіркесе, юстиция алады да. Бәрібір оңтайландыруға болады негізі бұл заңды. Бұл заңды оңтайландыруға болады негізі. Жоқ, оңтайландыруға болады, бірақ енді әртүрлі нәрсемен кәсіби профессионалдар айналысқан дұрыс. Ерғанат мырза, тілшілердің арасында... Біз өзіміз айтып отырмыз, 18 жастан асқан кез келген азамат айналыса алады дейміз да, сосын бірақ бақылаушы болу керек дейміз. Енді ол... Айналдырып келіп, өз сөзімізге өзіміз парадокс, қарама-қайшылық келтіріп отырмыз. Жоқ, мен ойымша ешқандай қайырмайсың. Шындықтың бетіне тура қарайық. Міне қараңыз, сіздер мына жерде міне 8 пунктін көрсеткіш. Мына жерде қандай міне барлығы керемет әдемілеп жазылған. Біз бұл заңда осының... Заңда іс жүзінде басқа да кедергілер бар екенін айтып отыр. Бізде үзілістің уақыты келгенде, үзілістің уақыты келген екен осы таласымызды, тартысымызды үзілістен кейін жалғастырсақ. Жарайды. Ұлттық арнада тікелей эфирдеміз, еліміздің басты саяси ток-шоуына қарай жалғастырсақ, қазір біз бүгін мына бақылаушылардың мәселесін талқылап жатырмыз. Бақылаушылар, байқаушылар, олардың құқықтары мен міндеттері деген. Жаңа Асхат мырза үлкен бір проблеманың басын көтерді. Тура сайлау дауыс беру аяқталған кезде неше түрлі тәсіл қолданып, сайлау учаскесіндегі түрлі азаматтар, басқа партиялардың мүшелері деген сияқты бақылаушыны, басқа да бір бақылаушыны, тәуелсіз бақылаушыларды учаскеден шығарып жіберуге тырысады дейді. Ал шығарып жіберді. Мұндай кезде не істейді бақылаушы? Не істей алады? Оның қолында қандай күш бар? Негізі өздеріңіз білесіздер, шығарып жіберген кезде кез келген жаңағы сайлау бақылаушы болып қатысып жатқан ұйымдардың тарапынан ОСК-ның үстінде де жаңа заңсыздықтарға байланысты, брифингтерге байланысты, брифингтерде де айтылады, одан бөлек жаңа ОСК-ның үстінде заң талаптарына сәйкес осындай бір заң бұзушылықтар болды, құқықтар шектелді деген мәселе бойынша арыз түсіре алады, оны жақсы білесіздер. Және бұл жерде енді бақылаушылардың құқығын шектеуге байланысты мәселелерде көбінесе соңғы уақыттарда бір ол құқықты шектеу мәселесін дәлелдеу қиын болып бара жатады. Неге? Себебі өздеріңіздер мына фото видео түсіруге байланысты. Бұл жерде уже жаңағы кестеге шығарсаңыздаршы, осы қандай фото видеоны қандай жағдайда түсіре алады? Фото видеоны түсіруге байланысты бұл жерде енді ұйымдар барып ОСК-тан рұқсат сұрау керек. Бақылаушы болатын ұйымдар, байқаушы болатын ұйымдар. Сондықтан егер ол ұйымға рұқсат етілмесе, мысалы рұқсат берілмесе, барып рұқсат сұраған кезде ендеше ол фото видео дәлелдеме түсіре алмайды. Ал фото видео дәлелдеме түсіре алмайтын болса, ендеше ол өзіне қатысты жасалған заң бұзушылықтарды, құқық бұзушылықтарды дәлелдеу қиынға соғады. Сондықтан осындай да бір шектеулер бар да. Қандай жағдайда шығарып жібере алады мысалға? Сізді көп жағдайда, мысалы енді кірген кезден бастап, бойынша қандай жағдайда шығарып жібере алады? Иә, кірген кезден бастап айтайық, енді оның көптеген мәселелері бар. Ең біріншісі кіргізбей қоятын жағдай, ол өзінің бақылаушы, байқаушы екенін дәлелдейтін құжаттарды ұмытып кетсе. Адам болғаннан кейін ұмытып кетеді. Таңғы сағат 6-тан бастап айтатын болсақ мысалы, ұмытып кетсе. Арты ішіне кірді, ішіне кіргеннен кейін байқаушы болып отыр, бірақ байқаушы болып отырған кезде жанындағы басқа азаматтардың жұмысына кедергі жасап отыр. Мысалы, басқа байқаушылардың. Олардың мазасын алып отыр, сөйлеп отыр, жаңағы ұялы байланыс құралдарын мен бір білмеймін, фото жаңағы бір видео көріп отыр, тағы да басқа нәрселерді әлеуметтік желілерде бір жандағы азаматтар кедергі кетіріп отыр. Осындай жағдайларда олар шығарып жіберуі мүмкін. Комиссия мүшелеріне барып қайта-қайта жаңағы заң талаптарына сәйкес емес мәселелер бойынша олардың мазасын алу,
оларға кедергі жасау мәселелері бойынша болса, олар шығарып жүреді. Немесе бақылаушылардың белгіленген орнынан басқа орынға барып отыратын болса, орында қозғалатын болса, ондай жағдай шығарып жүреді. Дауыс беретін кабинка бар, сайлау кабинкасы, білесіздер. Оның ішін тексеру үшін о баста кірген кезде сайлау комиссиясының рұқсатымен кіріп, бақылаушылар, байқаушылар кіріп қарай алады. Бірақ оны сұрап, рұқсатсыз кіріп кетіп, өзін білдікке салатын болса, ендеше осындай жағдайлар шығарып жүреді. Сондықтан бұл жерде бақылаушы да өзінің құқығын біліп бару керек. Заң аясында мені қандай жағдайда шығарып жібере алады, қандай жағдайда шығарып жібере алмайды. Егер заңды білмейтін болса, ол әрине заңды кім үйретеді, бақылаушыларды кім дайындайды бізде? Сіздер дайындайсыздар. Жаңа бізге WhatsApp желімізге өте көп хабарлама келіп жатыр. Бақылаушы болғым келеді мен. Қайда барайын деген сияқты. Мысалы енді сіздердің ұйымнан бөлек басқа да ұйымдар көп қой, солар қалай таңдау керек? Мысалы өзім біздің ұйымға қозғалысқа байланысты айтайын, бақыланың бізде жаңа 18 жастан асқан кез келген азамат қатыса алады. Жаңа өзім айтып өткендей 26 қалада бар. Бізге қатысу үшін әлеуметтік желілерде де біз өзіміздің жазып жатырмыз. Алматы қаласынан бар, Шымкент, жалпы 26 ірі қалаларда бар. Бізге хабарлассын, келсін. Бұл жерде арнайы оқытатын, біздерде бақылаушылар қатысты арнайы оқытатын тренерлер бар. Олар бастан аяқ құқықтарын, заңын, актты қалай толтыру керек, жаңа хаттаманы қалай алу керек, хаттаманың түр сипаты қалай болуға тиіс, хаттаманы алған кезде білесіздер енді ол жерде жаңағы қолы қойылу керек, копиясы беріледі ғой, енді оригинал берілмейді деген сияқты. Қол қойылу керек, ол жерде мөрі басылу керек, осының барлығын түсіндіреді. Сондықтан арнайы бұл сала бойынша машықтанған мамандар бар, олар оқытады онлайн және офлайн режимде. Сондықтан кез келген қолдарыңыз жетпейтін жерлер бар, әсіресе ол алыстағы шалғай аймақтарда бұл жерден бақылаушы, байқаушы дегенде ол қиын, олар бара алмайды. Мысалы осыны бір кішкене онлайн форматта үйрету тәсілдерін ойлап шығару керек сияқты. Әйтпесе анау Шығыс Қазақстан, Атырау облысы, Қызылорда облысында бір алыс ауылдар бар ғой, оларды мысалға енді 5000 бақылаушының өзінің функциялары ерған бәрі заңда тәптіштеп жазылған ережелері бар. Заңнан қарап біле беруге болады дейсіз. Иә, сол себепті мына тек бұл ұйымдар емес, біз саяси партия ретінде бізде зум форматта, онлайн форматта өзіміздің бақылаушыларымызды оқытуды пысықтап отырамыз әрдайым. Бақытжан мырза, сіз көріп отырсыз ғой, сайлауда байқаушы фото мен видеоны қалай түсіреді? Кестен шығарыңыздаршы. Соңында бір өте таңғалдыратын мәселе бар. Байқаушы сайлау комиссиясының төрағасын фото мен видеоға түсіретініне алдын ала ескертуі керек дейді. Ең түйткілді мәселеде, түйткілді сұрақта осы жерде дәл сайлау учаскелерінің комиссиялары тәуелсіз бақылаушылар немесе партиялық бақылаушылар, енді бұл жерде біз тәуелсіз бақылаушыларды атап ерекшелеп айтайықшы, өйткені партиялық бақылаушылармен практикада сирек, өте сирек кездеседі. Жаңағындай сайлау учаскесінің төрағаларының арасындағы бір конфликтті жағдайлар өте сирек кездеседі. Сондықтан көбіне көп құқығы шектелетін де жаңағы әртүрлі бір қысымға ұшырап жататын да тәуелсіз бақылаушылар. Дәл осы соңғы 6-шы пункт бойынша түйткілді мәселе бар. Тәуелсіз бақылаушының фото видео фиксация жасауына дәл осы алдын ала ескерту деген пунктпен жаңағы шектеулер қойып жатады. Бұл жаңағы көп өрескелдіктердің бірі ғой. Негізі Елнұр мырза, сайлау учаскесі ол учаске қоғам баратын жер, азаматтар өз қоғамдық орын ғой, бір сөзді айтқан кезде. Иә, жоқ, сайлау күні ол қоғамдық орын. Заң бойынша қоғамдық орында фото видео түсіре беруге болады. Біз бұл жерде мәселе былай. Сайлау заңы бойынша адамның жеке құпиясы деген түсінік бар. Яғни бұл бізде бұл сайлау ашық түрде, бірақ анонимді форматта өтеді. Әркім өзінің жаңағы несіне кіріп дауыс береді, яғни бюллетенін алады, дауыс береді, бірақ бюллетенде азаматтың аты жөні ештеңесі жазылмайды. Сол себептен азаматтың сайлау күнге қатысқанын не қатыспағанын ол азамат өзі шешеді. Егер де сіз оны фото видеоға түсірсеңіз, түсіруге болмайды емес, болады. Бірақ сіз оны жариялайтын болсаңыз, немесе түсіріп жатқаныңыз жайлы тек қана ескертуіңіз керек. Мен сізді түсірдім, рұқсат па мен әлеуметтік желіге жарияласам? Ал тікелей эфирді түсіруге болмайды, өйткені кейбір азаматтар қарсы болуы мүмкін. Менің керек емес түсіріп. Ал сіз оны реттей алмайсыз ғой. Тікелей эфирде сіз рұқсатын алып үлгере алмайсыз, өйткені түсіріп отқан кезде бірденен эфирге шығып кетеді. Бұл жерде азаматтың персональные данные деген түсінік бар ғой, енді жеке солардың сақталуына бірден бір үлес. Бұл Қазақстанда ғана емес, Ерғанат мырза, бүкіл әлемдегі дамыған мемлекеттердің барлығында осындай шектеулер бар. Біз адамның өзінің жеке территориясына өтіп кетуге мүмкіндік жасай алмаймыз. Бірақ енді ол байқау процесі тек видео мен не ойлайсыз, бүкіл әлемде бұндай практика бар дегенге сіз келісесіз бе? Мысалға сайлауды бақылауды былай қойғанда, мысалға футбол ойындарын бәріміз көреміз. Енді әрбір трансляцияны онда тыйым салу керек қой, ана жерде отырған көрермен. Бұл жерде де сондай, егер де жекелеген мәселе туындайтын болса, шынымен де арасынан мені түсіріп жатса проблем жоқ, бірақ бір адамға
ұнамайтын болса, ол келіп тыйым салады. Кейде болады, бірдеңе түсіріп жатса, мен айтамын, мен түсірмей ақ қойдым. Көшеде келе жатқанда. Жоқ, біз әрқайсысын түсірмейміз ғой, заң бұзып жатқан мысалға. Сосын мынау дауыс беріп жатқан кезде ол құпиялық сақталады, өйткені ол жаңағы пердемен жауап қояды. Оның ішінде келіп камерамен бақылаушы бүйтіп түсірмейді ғой, кімге дауыс беріп жатырсың деп. Ондай мәселе жоқ. Бұл жерде мен бірдеңені айтқым келеді де. Бұл не үшін керек онда табиғатты? Енді міне қараңыз, зұлымдық істеу үшін ешқандай қуат жұмсаудың қажеті жоқ. Барасында мысалға пайдаланып сәтті ішіне жаңағы дауыс ұрлайсың, немесе брос жасайсың, немесе басқа нәрсені. Көп қуат қажет етпейді. Әрдайым мысалға азаматтық құқықтар үшін күресу, немесе осындай жаңағы әрбір дауыс үшін күресу, ол күш салуды талап етеді, өкінішке қарай. Сондай құбылыс. Сондықтан бұл мәдениет бірден қалыптаспайды. Мысалға қазірде әртүрлі пікірлер жазып жатыр. Енді ашығын айтқанда осы биылғы сайлауды алатын болсақ, енді ешқандай интригасы жоқ. Тек премьерна қандай ұпай болатынын ғана талқыласақ болады дегендей пікірлер жазылады. Бірақ енді бақылаушылар азаматтық қоғам мүшесі ретінде, мәдениет қалыптастырушы ретінде ол тек бір сайлауға байланып қалған құбылыс емес. Мысалға мен айтар едім, мынау сайлауға біріншіден бару керек. Белсенді болған позиция әрдайым белсенді болмаған позициядан ұтымдырақ. Дұрыс. Дауыс беру, немесе мысалға опция бақылаушы бол. Сондай өзінің құқықтарын іске асырса, азаматтық қоғам қалыптасады. Өйткені дамыған елдерді дамыған қылып отырған мықты, жақсы дамыған азаматтық қоғамдар, солардың арқасында қалыптасқан қоғамдар. Мына бізде 10-нан астам сайлау учаскесі бар. Бұл жерде ең үлкен проблема да осы да, жаңағы азаматтық қоғамның оянуын қайта-қайта талап етіп отырғанымыз да сол ғой. Бізде бақылаушылар бұл дауыстың ұрланбауына немесе осы сайлау процесінің дұрыс өтуіне, демократиялық талаптарға сай өтуіне себепкер болады. Бұл жерде дос көшім ағамыздың пікірін назарларыңызға ұсынсақ, сайлау нәтижесіне баға берген кезде мына мәселені естен шығармау керекпіз. Біріншіден кейбір ұйымдар өзіміздің тәуелсіз бақылаушылар да 20-50 сайлау учаскесін бақылайды да, бүкіл сайлау былай өтті деп бағалай салады. Бұл үлкен қателік. Бақылаушылар ел аумағындағы сайлау учаскелерінің 50% қамтымай сайлауға баға бере алмайды дейді. Дұрыс. Расымен де. Жоқ, дұрыс. Бірақ бізде білесіздер ғой, көп жағдайда бір 10 адамнан құрылған ұйымдар бар мысалы, Елнұр мырза. 20 адамнан құрылған ұйымдар бар. Тұрады да сайлау әлі өткен жоқ деп айтады. Азаматтар 6000-нан астам бақылаушыларды тәрбиелейміз деп тұр. Яғни бұлар 50%-дан асып тұр. Яғни келісуге болады. Яғни дос көшімнің айтып жатқан есебі бойынша мына бақыла деген қоғамдық ұйым дедіңіздер ме? Қалай осы ұйым? Бұл жерде тағы бір мәселе айтуға болады. 50%. Мысалы, дос көшімнің сақтасайсыз, иә, енді бұл жерде бұл дос ағамыздың пікірін көрдік, бірақ келіспейтін бір мәселе бар да, мен көз қарасым. Неге? Себебі сайлау процесін бұл жаңағы 25% қамтыған тәуелсіз бақылаушыларда, 30% қамтыған, 40%, олар да өзінің бағасын беріп айтып жатады, білесіздер, бір күн өткеннен кейін. Бірақ бұл жерде егер социологиялық қарайтын болсақ, мысалы әлеуметтік социология бойынша қарайтын болсақ, мысалы социологиялық зерттеуде 100,000 адамның пікірін білу үшін 1,000 адамның пікірін сұрайды. Дұрыс па? 10%. Мысалы, қанша пайыз қамтыдыңыз? Сондықтан. Біз 20% қамтыдық дейік, мысалға. Біздің қоғамдық бірлестік, біздің ұйым 20% қамтыды. Біздің 20% учаскеде осынша пайызында заң бұзушылық болды. Немесе, бұл 20%-ның өзімен ақ 100% қалай жауап береді ол халық? Жоқ, жалпы осы 20%-ның өзімен ақ бүтін сайлаудың жалпы силуэтін, сұлбасын түзіп шығуға болады. Одан кейін бүткіл Қазақстандағы 10,000-нан аса сайлау учаскесін қамтуға жаңағы Аманат партиясы немесе парламентте бар партиялар секілді жаңағы ресурстары үлкен партиялар болмаса, қарапайым тәуелсіз материалдық артында базасы жоқ ілдәлдалап күн көріп жатқан тәуелсіз ұйымдар бүткіл Қазақстан бойынша бүткіл сайлау учаскесін толық қамту мүмкіндігі өте төмен. Жоқ деп айтпасақ, өте төмен. Сондықтан олар 30% қамтиды ма, 25% қамтиды ма, бірақ жалпы сайлаудың силуэтін соған қарап, жаңағы Асхат мырза дұрыс айтады. Әлеумет халықаралық жаңағы әлемдік практикада бар ғой. Жаңа социологиялық опросты 100,000 адамның пікірін 1,000 адамның пікірімен береді. Сол секілді Қазақ. Өткен сайлаудағы Алматыдағы көрсеткішпен жалпы сайлаудың онда нағыз даудың ортасын айналдыра салуға жалпы жоқ Ерғанат мырза айналдыра салуға болады. Елнұр мырза қарайсыз, 100 адамнан ұйым құрып аламыз да бір 10 жерге апардық, сайлау әділ өтпеді дейді. Және оның сайлауы Ерғанат мырза біз енді мына азаматтар бәріміз саясаттанушымыз ғой, енді бір жоғары оқу орнында оқыдық, талай дөңгелек үстелдерде кездесіп жүреміз. Демократияның басты принципі бар да, азшылықтың пікірімен келісу, оның пікірін есепке алу деген. Сол себептен біз қазір жоқ 50% болу керек, 40% болу керек деп. Енді досаға бұл керісінше ынталандыру мақсатында айтқан ғой, осында ұйымдарға күшейіңдер, күшті болайық, бірігейік, 50%-дан артығын қамтиық деп. Бұл ағайынды
досағаны барлығы біледі ғой енді. Мен де білем, ол 30 жылдан астам уақыт, осы мен қателеспесем 40 жылдан астам уақыт сіздердің ұйымдарыңызға да қазір көмектесіп атқан тұстары бар біліммен. Сол себептен біз бір нәрсені түсінуіміз қажет. Демократиялық қоғам құруымыз үшін мейлі ол 5% қамтысын, мейлі 20% қамтысын, біз саяси партия ретінде, мен парламент мәжілісінің депутаты ретінде олардың айтқан пікіріне, олардың берген санына құлақ асамын. Және билікті де оны барометр ретінде, барометр ретінде пайдалануға, яғни бір белгіленген азаматтардың пікірі ғой деп соған шақырам. Ол дұрыс. Сонда ғана біз саяси мәдениетті азаматтар және азаматтық қоғамды қалыптастырамыз. Ерғанат мырза, біз белден кеспеуіміз керек. Мен осындай азаматтарға айтып отырмын, келіңдер. Мен де шақырып жатырмын. Бізге де ыңғайлы. Біздің партия ішінде қазір сайлау әділ өткені аса маңызды. Қазіргі кандидаттарға да ол легитимді болғаны маңызды. Иә. Өйткені әлем қарап отыр. Үшін бір халықаралық ұйымдар бар деген сияқты. Сайлау үшін бір ұйым немесе бір қауымдастық, бір қозғалыс жауапты емес. Сайлаудың әділ өтуі үшін әрқайсымыз жауаптымыз деген пікірмен бүгінгі хабарымызды аяқтайық. Қымбат спикерлер, уақыт тауып келгендеріңізге көп рахметімізді айтамыз. Эфир тізгінін ұстаған Ерғанат Көпжасар. Көп жасайық, сау болыңыздар.